Хабарым жалғастырамыз. Жаңөзен қаласы оқушылар шығармашылық үйі, асыл сөз балалар мен жасөспірімдер театрының шәкірттері Сәбит Мұхановтың мөлдір махаббат лирикалық драмасын сомдады. Қос ғашықтың нәзік махаббатын айқындайтын туынды рухани жаңғыру аясында ұйымдастырылды. Жиылған көрермендер көріністен рухани азық алып, үйірменің жас әртістеріне сәттілік тіледі. Байдың қызы Бәтес пен кедейдің баласы Бүркіт бір-біріне ессіз ғашық болады. Екі жастың арасына түскен Мүсәпір есімді жігіт қыздың пәктік намысын таптап, қос ғашықты ажыратып кетеді. Кейін Бүркіт бәленің бәрі Мүсәпірден келген біліп, мылтықпен атып өлтіріп, 10 жылға темір торға қамалады. Алайда Бәтес Бүркітті көтпестен басқа жігітке тұрмысқа шығып кетеді. Бір сағатқа созылған көрініс бүгінгі жастарға бір-бірін қадірлеп, махаббатты қастерлеуді ұғындыратындай. Үлкен жастарға үлгі өнеге, қазіргі жастарымыздың бойында бұрынғы қыз жібектей, төлегендей жақсы қасиеттер бойына дарту біздің мақсатымыз деп білеміз. Асыл сөз үйірмесінің құрылғанына 5 жыл толды, құрамында 5 пен 21 жас аралығындағы 35 адам бар. Шәкірттердің дені өнер академиясының студенттері. Бұған дейін Маңғыстаудың қос ғашығы Ақбөбек пен Қайып, бала бауыр етім шығармасын, қиянат драмасын сахналаған. Кие драмасын Жаңөзеннен бөлек Қызылсай, Қарағұдық ауылдарында да сомдаған. Алдағы жоспарда ауыл аймақтарға шығып, Сенек, Қызылсай, Қарағұдық ауылдарына шығып, осы Маңғыстаудың ғашықтарын насихаттау. Өнер саласында дамытқымыз келеді. Қазіргі таңда Алматы қаласындағы эстрада цирк колледжінде театр және кино мамандығы бойынша білім алып жатырмыз. Асыл сөз үйірмесі 2016 жылы халықаралық сайыстан бас жүлдені жеңіп алған. Республикалық күн шуақ жарысында бірінші орынды иеленді. Халықаралық жадыра жастары байқауының жүлделі екінші орынды қанжығалаған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы облыстық байқауда грамотамен марапатталған. Драма, лирика, трагедия қойылымдарын сахналаған үйірме шәкірттері алдағы уақытта діни экстремизм тақырыбында театрландырылған көрініс қоюды жоспарлап отыр. Сәуле Жоманбетқызы, Қаршығабай Төре, Айна Ақпарат.